Эфирде Республикалык радиодун ногой бөлүгү. Күн жакшы болсун байлы жолдошлар. Заман сөйле 13 саат 10 дакыйка. Басылайбыз. Ысың алдыда болса, аузың балда болар деп аталган биздин радио берүүбүздүн. Қарашай Шеркеші Республикасының өкіметлік филармониясының өкіметлік бию театры «Тавриде арт» фестивалінде биюде маданият әдетлерін сақлау үшін номинацияда енген. Россиядың еті регионының 100-ден артық лезгинка биюшілері ең игі мәлет бию бойынша өнершілік яғынан сынастылар. Фестивалде Дагестаннан Кабарды-Балқар, Ингушетия, Керу-Осетия, Алания, Шешен, Қарашай Шеркеш Республикасының Ставрополь Украинан бию коллективлері қатынастылар. Қарашай Шеркеш жерінен фестивальде Қарашай Шеркеш Республикасының өкіметлік филармониясының өкіметлік бию театры орташылық етті. Жюри 7 номинация бойынша еңушілерді белгіледі. Айлақ сезімлі бию ем ярқын художествалы келбетлер үшін номинацияда Дагестаннан Темірхан Шурах халық хеографиялық ансамблі сауғаланды. Сашылық, әртістілік ем жоғары бию ұсталықлар үшін Керу-Осетия, Алания Республикасы Республикасынан ясел қасылары бойынша комитеттегі халық бию ансамблі сауаға тиісті болды. Халық маданиятын яйылдыру үшін номинацияда Горец Кавказ биюінің Ставрополь студиясының биюшілері ең игілер деп таныдылар. Ал халық биюлер культурасынан аяулы қарас үшін номинацияда Қабарды-Балқар Республикасының Кабардинка өкіметлік академиялық бию ансамблі еңуші де белгіленді. Шешен Республикасынан Хасан Алиев атлы башылам өкіметлік ясевқа бию ансамблі әдетлерді терен сыйлау номинацияда ең үші болды. Тарихлік бию дұрыслығы үшін барғылы Ингушетия халық биюінің өкіметлік ансамблі тиісілі етілді. Kafkaz'da bir ayılda yaşaymış Neşe türlü milletin Respublika korlarmış Kız atılıp kız verip Arda şubuk bulanmış Adı tızam ıslabız Ve zamanda ozlarmış Bizim yerde kormuğu Kız kurallar kelsinler Bizim Kafkaz yenette Huzurumun kursunler Bizim yerde kormuğu Kız kurallar kelsinler Bizim Kafkaz yenette Huzurumun kursunler Biz on ayak tovulmuz Kafkaz yerin yakbağa Biz de yenir yakşık bas Biz de yenip almağa Karaşay Şirkeş noğay Bir ayıldık kardeşler Ömür birge yaşaymış Avazalar oruslar Bizim yerde kormuğu Tas kurallar kelsinler Bizim Kafkaz yenette Huzurumun kursunler Bizim yerde kormuğu Tas kurallar kelsinler Bizim Kafkaz yenette Huzurumun kursunler Na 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 na
yerde Kafkaz'da bir ayelde yaşaymış. Neşe dörlü milletten Respublika korkarmış. Sol tatımlık, sol dostluk bizde bolup durayak. Dünyadaki krallar tatım bolup yaşayak. Bizim yerde kormağı tas krallar kelsinler. Bizim Kafkaz yennette kozlarımdan korsunlar. Bizim yerde kormağı tas krallar kelsinler. Bizim Kafkaz yennette kozlarımdan korsunlar. Bizim belgili yazışımız, şairimiz Bike Kulançukova Rasul Gamzatov'tun 90 yılına rast barıp degen makalasında dep yazadı. Rasul Gamzatov'tun adabiyatka, yas neslinin terbiyalanuvna, ikon elimizin öknömülügine, abrayına etken kosumların bizim ökümet daim da körgen MTS'lik epte bağlagan. Bastep oğa Dagestan'nın halk şairi degen at, sonuna türlü ökümet premiyalar, baska ellerden sosyalist istin batırı ol en yoğarat degen belgi, kop ordenler en medaller berilgenler. 2003 yıl şairdin kıyın sıylap, Rusya'nın prezidenti Vladimir Putin eldin yoğarı sauğası Святой Апостол Андрей Первозванныйдын орденін Расул Гамзатовка тапшырган. Шайырдын атағы сүйтіп өсуіне көп себептер бар. Мен олардың көбісін айтып оздым. Тағы да бір мәнелі себепті қоспаға сүйемін. Расул Гамзатов сүйім сезіміне айырым ес берген. Сүйімді шайыр кең аңлаған, ол тек қызбан кедедің арасындағы сезім болып қалмай, елін, халқын, ана тілін, юқларын есте сақлаған игі адамдарын аяп, ем бағалап білген. Шайыр аңлаған, егер халқ жүрегінде сүйім аз болса, оның орнын яман ашы сезімдер алаяқлар. Айтпаға күнлеу, ашу, өшлік, сұмылық, алдарлық, сатқыншылық, шайтанлық, қатылық. Күшлі язушылар ямағат ем өкімет яшауларының алдында не зат күттіп тұрғанын жүрекілерімен сезеділер. Расул Гамзатовта бізім үйкен зегінлі империямыз бұзылғанын аңлаған. Соға көре де сүйімді ең мәнелі витаминге санап, оны әрбір ятлауында йоғары орынға салып тұрған. Ол Дагестанды басқа халқларға қайды ярасық етіп суреттеген. Әсілі болса бәлі юлдасылар. Тыңлаңыз Расул Гамзатовтын «Ялғызлық» деген ятлауын. Оны ноғай тіліне көшіріп язған бізім белгілі шайырымыз Бике Кулунчакова. «Ялғызлық» біттеге тұры 20-шы 100 жылдық, келеек заман алды да алғасай, амен орталарында еріп болмай, қауып қалдым бұршау бере «Ялғызлық». Тап кинодай көз алдыма келеді, әдем толған миллиардлы дүния, тек болса да мен мұтылған әулия, йоқ маға ер, соны юрек сезеді. Құлақ шөлде ялғыз терек өседі, еллер оны езіп, яншып кетеді, мен де оға сағандай боламан, сорауларға явап көтіп тұраман. Ялғызлықта Рамбинзонның бақтысы, есік қақпай кіре тынық үйіме, ем сол заман келе менемесіме, көрейім деп толқын толы теңізден. Кеше күндіз ұрынып ол яғаға, итейдау толқынларын алдыға, сүйеді ол бақты берген межесін, қарғып өтіп билемеге ер жүзін. Ама теңіз қайдай күшті құланып, бұзып болмай құдай берген бұйрығын, мен де енді сол бәтірдей талшығып, ізле едім яшауының мәнесін. Қайсы елге қыдырып мен барсам да, қайда ярасы қалада болсам да, ялғызлық артымнан етпе еш қалмас, жүрекке қайғы төсемей қоймас. Сол заман мен Сайман әскершіге, жолдастары өліп ялғыз қалғанға, ем дұшпанлар арасынан өтпеге, жол таппай адасып әлсіз тұрғанға. Яде мұтылған қалған етім қарттай, халқы әйелі Сибирге айдалған, көбісі жолда ақшылықтан қырылған, вокзалда отыраман үйге қайтпай. Сол ағайдай мен де көпте безгенмен, кешелерде жүрек сығып алудан, не тесің тату кеткен яшаудан, сенім сүйім қалған артта білемен.
Адемшілік еңген күндер бар еді. Сол таңлықты неше кере мақтадым. Бүгін болса ызғы керемен яздым. Ызғы сөзлер соны біле еділер. Айланып қар яуады, дүнияды ағартып, суық күндер қорқады тезден елуіп келер деп. Бізім қысқа өмірде, яслық шақта янады, қартайғанда сезімде, күші тайып тымады. Соға көре халқ айтса, сақлама сен ашуды, өпкілет пе досларды, таңлық дайым ел ала. Үндемеймен тыңлайман, басқалар да сес бермей, ақылыман аңлайман тек жүрекке ол кірмей. Ярасайым дұшпанман, олтырайын досларман, аман не зат түрленер, басқа біреу ел кесер. Осал аңман игаң, ер елінді жүреді, басқалығын аңлаған дұрыс баға береді. Яшау қысқа екенін, талабы бар тек білер, кеше күндіз ол ісілер, ақылап құдай сенімін. Әлі шынты саният, өзі өзі сақлайды, оны ереклеп ойнаяқ, талапсызда болады. Ама бізім жүректі, еш біреуді күнлемей, онда туған сезімді аңлаған да еслемей. Ят әдемнің ызасы, жүрегінің маразы, керек тұл инсанға пайдасы жоқ достыққа. Неше түрлі күншілер жүрегімді заялап, еткерелер у сөздер соң артымнан яманлап. Салған яра аз болса, зиянлыққа жол шықса, юрсынлар налатылар, заман аз қалған маған. Алға сайман өзімде, елінмаға сүйімнен, таймай менім есімнен шартлы күндер нәсіпті. Thank you.
Bugünkü künde tabiat gazı yaşamımızın ayrılgısız kesegine aylanıp duru. Bir isimizde tabiat gazsız bitpeydi. Ol dep karaganda istin birinci yağı, ekinci yağı tabiat gazın tuğra kullanı bilmesek, ağır kıyınlıklar tumağa bulayaklar. Bas degende olar türlü atılular, en yaşamına kauflık endiru tınşıktırular boladılar. Her bir insan tögörükte tabiat gazının iyisin sezgende tez ok gaz bölügüne tel soğpağa tiyisiler. Yardam kelgenşi esik terezelerde aşıp, bölmege yel kaktırıp tursanız ol da iyi bolar. Bu şaqta sernik yade elektra şırak yağı ol ikon atılırdın bas sebebi boladı. Dep bildiredi Rusya MCS'nin Karashay Şirkeş Respublika boyunca управленияsının propaganda em yamağaçlık ban baylanıs tutu kubinin aldışı specialistleri. Ükün mekanlarda ot bale kazasın boldırma uşun строительные нормы и правила деген нормаға бәрі от болдырмау вақында инструкциялар yazılғанлар. Көбінші әлде меканларда от не себептен шыға екен? Біріншілей ол мекан шал тұтан атаған материалларда yazılғанлар. Айтпаға пластик терезелер, есіклер, ағаш полар деп белгіленгенлер. Сөйлеу шақта әрбір меканың ішінде от тұтануды білдіретаған автоматлы аппаратлар салынадылар. Бензин, янушы майлар, кислород баллонлар, тұратаған меканлар шалт арада бірден тұтанмаға балаяқлар. Сонадан себеп бұл тұтанлар бірінші категориялы қауфлық деп белгіленгенлер. Екінші яғы ол адамдар тұтанатаған меканның ішінен шыға алмай, серсана болып тура қиынлықларға көре келісілі өздерін жүргізді білмейділер. Тамамында өз яшауларын құрманлықларын шығарадылар, деп білдіреді МЧС-нің Қарашай Шеркеш Республика бойынша управленияның пропаганда ем ямағатшылық пен байланыс күбінің алдышы специалистлері. Әлі елдастар, соныман бүгінгі радио беруіміз соңына келді. Яқшылық пен қалыңыз.